жазда әсіресе қала күні мерекесінде бас қаламызға келетін отандық және шетелдік туристер қатары артады. Оларға қызмет көрсететін туристік компаниялар көбейіп, халықаралық стандартқа сай қонақ үйлердің саны 200-ден асып жығылыпты. Соңғы жылдары жаңа темір жол вокзалы, жаңа әуежай терминалы салынды. Соның арқасында елордаға жыл сайын 1 миллионға жуық адам саяхаттап келеді. Туристер дегенде ұжымдық саяхаттың орны бөлек. Ол үшін осындай қос қабатты автобустар қызмет көрсетеді. Оның жұмысына қазіргідей жаз уақытында сұраныс ерекше артады екен. Қала күні қарсаңында әсіресе кішкентай туристер қатары көбейеді. Ол түсінікті де. Ата-ана барлық жақсыны балаларына арнайды емес пе? Осындайда бас қаламыз демалуға келетін басты орынның бірі. Осы жылы бізге Қазақстанға қоса Беларусия, Түмен, Алтай өңірінен де балалар келді. Оларға ойын-сауық орталықтарына қоса мәдени орындарды да көрсетудеміз. Бағдарламаны қызықты етіп ұйымдастырсақ, алдағы жылдары олар қайта келуге ниет танытады деп сенемін. Аймақтардан келгендер, шетелдіктер бәрін қосқанда Нұр-Сұлтан қаласында жыл сайын 50 мың бала демалып қайтады. Ересектер бұдан ондаған есе көп. Арасында саяхаттаумен қоса емделу, білім алу, іскерлік мақсатпен жүргендер де бар. Негізі бұл аталғандар да туризмнің бір бағыты. Маған Қазақстан туристік маршрутын інім жасап берді. Бізді визасыз режимнің болуы қызықтырды. Бірінші Алматыға бардым, енді міне Нұр-Сұлтанға ат басын бұрдым. Сапарымның қала күніне сәйкес келгеніне қуаныштымын. Көрікті орындар, оның ішінде мешітке де барамын, яғни рухани демалысқа көңіл бөлудемін. Сан мыңдаған туристің келіп жайлы демалуын ұйымдастыруға атсалысып жүргендердің бірі Айгерім. 4 жыл бұрын Нұр-Сұлтанға келу оның арман еді. Қазір бас қаладағы белді компанияда директор орынбасары. Кейіпкеріміздің жетекшілігімен қыста 300-400, ал жаз мезгілінде ай сайын 1000 турист елордамызда болып қайтады. Елорда біз сияқты азаматтарды дамытатын орталыққа айналды. Ал біз әртүрлі салада қызмет етіп жатырмыз. Сол үшін бақыттымын. Нақты сандарға тоқталсақ, елордамызға былтыр 700 мыңнан астам турист келіпті, оның 200 мыңы шетелдік, ал 5 жыл бұрын олардың саны 103 мың болған, өсім 2 есе. Бұл сандар қаланың өсуімен бірге оған келуге қызығушылар қатарының көбейгенін білдіреді. Ердәулет Байдулаев, Азамат Саметов, Сұлтан Қалдыбеков, қорытынды жаңалықтар.